Елде өнеркәсіптік қауіпсіздік талаптарын бұзудың 20 мыңнан астам жағдай тіркелді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 16%-ға жоғары. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрлігі өкілі айтты. Тексеру нәтижелері бойынша оларға 130 миллион теңгеден астам әкімшілік айыппұл салынған. Бұдан бөлек жыл басталғалы өндірістік объектілерінде 14 апатты жағдай тіркелді. 9 адам зардап шегіп, 6 адам қайтыс болған. Көбісі құрылыс алаңдарындағы кран құлау кезінде болған. Салдарынан 6 жұмысшы қаза тапты. Ал былтыр мұндай тек бір жағдай ғана тіркеліпті. Өнеркәсіптік қауіпсіздік комитетінің төрағасы Нығметжан Мақажанов оқыс оқиғалардың негізгі себептерін атады. Ең біріншіден біздің өнеркәсіптік саладағы талаптарды орындамаған. Ол бірінші, ең бірінші. Екіншіден, ол енді өнеркәсіптік дисциплина дейміз ғой, сол енді төмен болғандан. Үшінші, өздерінің жұмыскерлерін профессионалдық квалификация төмен болған сол себептер